Көктөбе төрі кеше халыққа лық толы болды. Өйткені бейсенбілік кеште Айдарбек Рысбек пен Қайрат Нұртас халықтың көңіл күйін көтеру үшін барын салды. Ал концерт басталмас бұрын Қайратқа арнайы жайылған дастарханда әншінің өзін сұхбатқа тарттық. Көктөбені білеміз. Көктөбеге ешқандай дайындық керек жоқ. Бұл жерде дыбыс бәрі өте жақсы орналасқан. Халық күтуде деп естіп жатыр мен. Дайындығын кішкене қорқыныш бар. Мәссаған мыңдаған аудитория жинайтын қайрекең неден қорқады екен? Бәрін бірден өзіңе қаратып алу оңай емес қой. Ол үшін қимылдауың керек, көңілінен шығуың керек, дұрыс әндер айтуың керек. Иә, бұл кеште Қайрат Нұртас та Айдарбек Рысбек те сахнаны қыздырып, халықты билетіп, хит әндерін орындады. Жиналған қауымның көп болғаны соншалық тіпті Көктөбе алаңында ине шаншар орын болмады. Айта кететін бір жайт, екістері де Көктөбеде алғаш рет өнер көрсетуде. Бұл жолы да арнамыз артистерді құралақан жібермей, арнайы алғыс хаттарын табыстады. Я бүгін алғашқы менің Көктөбеде өнер көрсетуім. Жастар өте көп, қыздар, жігіттер, көңіл күйде тамаша. Енді барша жастарға айтарым, Көктөбеге жетсайын келіңіздер. Бұл жер өте керемет. Сөзбен жеткізу мүмкін емес. Иә, Алмалы қаланың ең биік нүктесінде өтетін опен эйр кештері әрдайым жоғары деңгейде өтеріне ешкім күмән келтірмес. Сондықтан жақсы демалып, сапалы әуен тыңдап бір сергіңіз келсе, әр бейсенбі сайын кешкі сағат 20:00-де Көктөбеге жол тартыңыз. Айтпақшы, бұл жолы кештің соңы бұрын-соңды болмаған оқиғамен аяқталды. Қайраттың жанкүйерлері концерт біткен соң әншіні жібермей көлігін де қоршап алды. Иә, мұндай танымалдылыққа ие болған әртіске тек жарайсың дейміз.